Сәлем берген құрметті оқушылар, сіздермен бірге Марулан ағай. Бүгінгі біздің қозғайтын тақырыбымыз жалпы осы физика пәнінің ішіндегі лайфхактар, оңай жолдар деген. Осыған қоса сіздерге лайфхактар деген бейнелеріміз бізде жақсы өтті. Соны көп оқушылар көріп, рахметтен айтып жатыр. Сондықтан да біз тағы да осылай жалғастырғымыз келіп тұр ары қарай. Бұл есеп бізде осы 2020 жылғы ОБТ-да келген, көбісі қиналған есептің бірі деп айтсам болады. Енді қазір сіздерге осыны оңай жолын түсіндіретін боламын. Ал толық жолын сіздер осы жоғары жаққа шығарып қоямын, сол жерден көріп, яғни 2009-ның ОБТ-ның Исламхан деген атты есебін білетін шығарсыздар, 20 сұраққа келген тоже. Сол есеппен толық шығару жолын көрсеткен болатынмын. Бүгін мен сіздерге толық шығару жолын емес, яғни қысқа жолын кішкене көрсететін боламын. Сондықтан да мұқият тыңдаңыздар. Ал біз бастаймыз. Сонымен екі футболшының қозғалыс сипаттамалар кестеде берілген дейді. Бірінші футболшының ең үлкен жылдамдығы 8, ал жылдамдығын арттыру кезіндегі үдеуі 2-ге тең. Екінші футболшының ең үлкен жылдамдығы 6, ал жылдамдығын арттыру кезіндегі үдеуі бізде 3-ге тең екен. Олар орнынан бір бағытта бір мезгілде қозғалған жағдайда алғашқы 4 секундта жүрген жолдарының айырымы және алда болатыны дейді. То есть бізге сұрап жатыр. 4 секундта екеуінің жалпы жүрген жолдарының айырымы, мысалы, екі футболшының. Одан кейін алда қай футболшы болады? Бірінші ма, жоқ әлде екінші футболшы ма деген сұрақ қойып жатыр бізге. Енді қараңыздар, ол үшін мен аламда мынандай кесте құра саламын, тез. Қиындығы жоқ. 1 2 3 4 секундты қоямын. Екеуден 4 секунд сұрап жатыр. Енді қараңыздар, аламызда бітеміз. Үдеу дегенді білетін шығармыз. Үдеу дегеніміз ускорение орысына аударған кезде, то есть әрбір секунд сайын сондай жылдамдыққа артады. Мысалы, мына жақта бірінші футболшының үдеуі 2 деп тұр. Получается, 1 секундтан кейін оның жылдамдығы 2 болады. Ну, то есть жылдамдықты енді басталса, 0, 1 секунд өткеннен кейін 2 болады, 2 секундтан кейін там 4, 6, 8 геометриялық прогрессия сияқты. Ну, типа 2 деген сан, это как бы несі? Ну, еселігі дейма, қалай айтып жүреді, геометриялық прогрессия есімен шығып кетті. Ладно, ол суть емес. Сонымен қараңыздар. В общем, бірінші футболшының қараңдар, 1 секундтан кейін оның жылдамдығы 2 болады, 0-ден басталады, 0, 2. Екінші секундта оның жылдамдығы 4 болады, өйткені үдеуі 2 деп тұрған міне. Үшінші секундта оның жылдамдығы 6 болады, төртінші секундта оның жылдамдығы 8 болады. То есть ол 4 секунд бойы оқушылар кинематика тақырыбы мен курсыма қатысаңыздар, сол жермен толық айтқан болатынмын. То есть мына жерде бізде үдемелі қозғалыс болып жатыр. 2, 4, 6, 8 деп кетіп жатыр, иә? Ары қарай болды уже 4 секундтан кейін бастап, ол тұрақты жылдамдықпен қозғалады. Ал енді екінші неге көрейік футболшыға. То есть 1 секундтан кейін оның жылдамдығы 3 болады, 0-ден басталады жылдамдығы всегда. 2 секундтан кейін оның жылдамдығы 6 болады. Енді осы жерде қызықты қараңыздар. 3 секундта оның жылдамдығы тоже 6 болады и 4 секундта тоже 6 болады. Потому что оның ең үлкен жылдамдығы 6 деп тұр, одан асалмайды ол. Міне болды оқушылар, осы тез-тез қойып саласыздар. Мен сіздерге түсіндіріп жатқаннан кейін ұзақ болып жатыр, а так қиындығы жоқ. 2, 4, 6, 8 дедің, анаған 3, 6, 6, 6. Енді давайте бірінші жолдың бірінші адамның жүрген жолын тауып көрейік. Үдемелі қозғалыс кезде бізде бастапқы 0 болған кезде АТ квадрат бөлінген 2-мен таба саласыздар, жолын. То есть үдеумен уақыт арқылы. Үдеу бізде қаншаға тең? 2-ге тең біріншісінікі. Оның жүрген уақыты 4 секунд. Квадраты 16 бөлінген 2. Сонымен 2-мен 2 қысқарады, 16 метр екен. Екінші футболшынікі S2. Алғашқы 2 секунд ол бізде үдемелі қозғалады тоже. АТ квадрат бөлінген 2 дейміз. Үдеу бізде 3-ге тең. Уақытымыз алғашқы 2 секунд. 4 болады. Сонда получается 4 пен 2-ні қысқартамыз, 6 метр шығады екен. Бұл алғашқы 2 секундтағы. Келесі 2 секунд ол бізде не уже бір қалыпты қозғалыспен жүреді. Сондықтан ВТ дей саламыз. Дұрыс қой, 6 мен ғана қозғалады келесі 2 секундта. Получается так, 6 и келесі 2 секунд, сонымен 12 метр шығады. Міне бітті оқушылар осымен. Сонда екінші адамның жалпы жүрген жолы бізде қанша болады екен? 18 метр. Дұрыс қой. Алғашқы 2 секундта 6 метр, келесі 2 секунд 12 метр. Міне болды, енді аламыз да екеуінің жолдарының айырымын таба саламыз. 18 бен 16-ны азайтатын болсақ, бізде жалпы 2 метр шығады. Сосын алда болатыны өздеріңіз көріп тұрсыздар. Екінші футболшымыз алда болады екен. То есть 2 деп қоямыз, иә? Екінші фут деп қойын. Осындай жауап іздейміз ал. Екеуінің жалпы жолдардың айырымы 2 метр және екінші футболшы алда дегеніміз бізде А жауабында тұр екен. Осымен бейнеролик сіздерге ұнаса, онда міндетті түрде лайк басып достарыңызбен бөлісіңіздер. Біздің айтпақшы болып жатқан курстарымызға жазылыңыздар. Біз ол жерде сіздерге бір айдың ішінде барлық тақырыпты әдемілеп оңай тілмен басынан бастап барлығын тікелей эфир арқылы түсіндіретін боламыз. Қайталау сабақтары, үй жұмыстары, ОБТ-ның тесттерін қопарамыз. В общем, ішінде қызықтар өте көп. Сондықтан да сыйлықтар ойнатып отырмыз еще, кстати, неше түрлі. Сондықтан да барлығына қатысыңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер. ОБТ-дан жақсы балл жинап, грантқа 100 қадам алға жылжыңыздар. Сіздермен болған Марулан ағай, осымен